Атырау мұнай өңдеу зауыты бір айға жөндеу жұмыстарына жабылатын болды. Энергетика министрлігі өндірісті тоқтатудан басқа амал қалмады деп отыр. Себебі зауыттың жөндеу көрмей күні-түні үздіксіз жұмыс істегеніне 5 жыл болыпты. Жауапты сала мамандары осыған байланысты бензин мен дизель отының құнына алаңдаған халыққа басу айтты. Энергетика вице-министрі Ерлан Ақкенженов алдағы бір айда жанармайдан таршылық көрмейміз, баға да өспейді деп сендіріп отыр. Айтуынша, Атыраудағы зауыттың жөндеу жұмыстары жоспар бойынша жүргізілсе де министрлік барлық жағдайға дайын. Ол үшін Ресейден қосымша 70 мың тонна АИ-95 маркалы бензин алу бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Дегенмен солтүстіктегі көршілеріміздің өзінде жағдай мәз емес. Өздерінде бензин қат болғандықтан қос елдің министрліктері қосымша қордың беру-бермеу туралы ортақ шешімге әлі келмеген. Ресей Федерациясымен өзіңіз білесіз, индикативтік баланс деген құжат бізде қол қойылған. Сол құжат бойынша 40 мың тонна 95-ші бензин жоспарланған. Бірақ біз тиісті хатты Ресей Федерациясының энергетика министрлігіне жібердік. Осы индикативтік балансты 70 мың тоннаға көбейтуге. Солардың жауабын қазір біз күтеміз.